Салафизм бізде елімізде қарқынды дамыды. Жаңағы 2000 жылдың ар жақ бер жағында біраз Сирияға кеткендер болды. Жасыратыны жоқ, оның артында бір күштері болды. Сондайдың бір радикалдардың бір басшысымен менде сұхбат болды. Қасында қызметкерлер бірге отырмыз, көлігінде, соксының көлігінде. Содан кейін маған айтады да, сіздерде осы аруақ жоқ қой, неге аруаққа осылай мән бересіз деп айтады. Енді біз аруаққа Құран оқимыз, бата қыламыз. Соны айттым, бетіне қарап тұрмын. Енді ол сауатсыз екенін білемін да, теңгелім деген. Оған енді кітаппен дәлелдеудің керек не. Содан кейін мен айттым, сен аруақ атсың дедім. Сөйтсем астағфирулла деді. Ей, астағфирулла деген қорыққанда айтасың ғой десем, иә дейді. Не аруақтан қорқасың ба дедім. Жоқ, қорықпаймын дейді. Онда сен атсың дедім. Жоқ, құлаққа жаман естіледі екен дейді да. Мен айттым, біздің ата бабамыз аруаққа осыншама құрмет жасаған еліміз бүгінгі таңға адаспай келді. Сенің бір өзің осыншама аруақтарға тіл тигізіп дегенде сөзімді бұзды да, ол аталарымыздың бәрі кәпір болған деді. Адасушы болған.